Сәлем, достар! Сіздермен бірге Қазақплей. Сіздерде егер де Free Fire ойнағанда лагать етсе, ойнамасаңыздар дұрыс. Мынандай Lulubox деген жазып алыңыздар. Мен бұның ссылкасын описанияда қалдырып кететін боламын. Мысалға, сонымен осы Free Fire'ға кіргенде бұл жерде өздеріңізге бір киім немесе бір скин таңдап алсаңыздар болады. Бірақ та ол скин сіздерге ештеңкеде эффект, урон деген сияқтыларды қоспайды. Ол жай әдемілік үшін. Бірақ та сіздерде өздеріңізде мотивация болып, мә, мына скинменен мықты ойнай аламын деген сияқты ой болып, мықты ойнап кетулеріңіз мүмкін. Және де бұл жерде ең бастысы, сіздерде мүлдем лагать етпейтін болады. Бұл өте ыңғайлы. Сіздер де бұны қолдансаңыздар болады. Мен қазір көрсетемін. Бірақ бұл мен ойынға кіргенде видеоны түсіре алмаймын. Жаңа рейтингте ойнап түсірейін деп едім, түспей қойды. Сол үшін мен сіздерге ойынды көрсете алмаймын. Міне, кіріп бара жатырмын. Қалай киім алады десеңіздер, қазір көрсетемін. Кірсін. Мен осындай өзіме бір сет жасап алдым. Бірақ оны сіздерге, басқа адамдарға көрінбейді. Тексеріп, мүлдем ой лагать етпейді. Қалай киім киеді десеңіздер, міне, магазинге кіреміз, одеждаға кіреміз. Ну, мынаны таңдасақ, міне, шығамыз ғой, осы киім сақталып қалады. Tá sentindo? Міне, мынаны киіп қоямын. Және де коллекцияда, міне, бір кез келген қаруды алсаңыздар болады. Сол мынамен ойнағыңыз келсе, мынаны. Бірақ ол жай ғана әдемілік үшін, шын эффект бір нәрсе қоспайды. Жай әдемілік үшін және өзіңізге мотивация үшін. Міне, егер де өзіңізге скин болса, ой етпей қойыңыздар, ол жайға кетеді. Мысалға, мынаны киемін десеңіз, мынаны киіп алып, мынаны киемін десеңіздер, мынаны киіп алсаңыздар болады. Бірақ онымен ойнағанда ештеңе де қоспайды, ол жай тұрады. Міне, мен мынаны киіп алдым әдемілік үшін. Сізде кәдімгідей ексем қойсын болса, мынаны әдетте қоясыз осылай. Ал мен енді ойнайын десем, ойынға кірмейді. Жаңа ойнап көріп едім, ойынға кірмей қойды. Сол үшін кешіріңіздер, мен сіздерге көрсете алмаймын. Бірақ өздеріңіз де ойнап көрсеңіздер болады. Шынымен де лагать етпейді. Сіздермен бірге болған Қазақбай. Сау болыңыздар.